Елбасы бүгін Француз Республикасының бұрынғы премьер-министрі, ұлттық жиналыс депутаты Франсуа Фионмен кездесті. Әңгіме барысында Нұрсұлтан Назарбаев Франсуа Фионның Қазақстан мен Франция арасындағы стратегиялық серіктестік туралы шартқа қол қоюға шексіз үлесін атап өтті. Соның арқасында бүгінде екі ел қарым-қатынасы қарқынды дамып келеді. Тараптар Қазақстан-Франция ынтымақтастығын нығайта түсу мәселелерін талқылады. Сонымен қатар Қазақстандағы француз компаниялары қызметінің негізгі бағыттары, елімізге инвестиция тарту жөніндегі шаралар қарастырылды.